بسم الله الرحمن الرحيم أحمد الله رب العالمين صلاة وسلام على المبعوث الأمين محمد مصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قرمته الله نسيك تقونا اختار بارشا مزن الله تعالى إزغى عمال دارمزد تكترمزد نيتترمزد أخلاص دارمزد قول جاتقان عمرامزد الله قبول قلسن كديلك جولت سايتن كنالرنام فاك بولغان كيمزد Dilge oralıldı. Aman esen otbasımız ben kavuşumuzda Allah Ta'ala barşamızga nasip etsin. Amin. Sizler oturgan kala bu olu Mekke kalası. Ya barlığımız bilemiz kaygılarda ekemiz. Olu Mekke kalası biru bilet biru bilmeyit bu kalanın abzaldığı jayında. Ya bu kalanın abzaldığın Allah Ta'ala küllü alemderge mertebesin biyik kılgamız deyip aydı. Abzaldığı jağından bu kala bükül alemdegi en abzal kala bu esepte. Ve sol kalağa bizdin tabanımızdı tiydirgen Kağbanın janında turup namaz okuduğu nasip etken, dua kıluğu, tövbe kıluğu, salavat aytuğu nasip etken Rabbimizga sansız madaktar ve maktablar bolsun. Kele almay kalgan kanşama bağırlarımız var. Nasip olmay jatkan kanşama bağırlarımız var. Kelip turup kayıp etken kanşama bağırlarımız var. Ötkende bir jigit kelip, ana Almaty'dagı köteliş bolup atkan kezde, bazarda zattarım bar et dep umranı ötemesten birden kayıp ketti da. Jiddanın nesine aeroporttan tüsüp kaytadan kelgen samolyotpen kaytıp ketipti. Sonduktan Allah kimge nasip etet, sol gana bul jerden istiydi. Allah'ın jağa nasip etken resimlerin kulşuktarın orındaydı eken. Bul Mekke ulu kala. Bul Mekke ulu kala. Nesimen ulu kala? Ötkeni bul Mekke'de jer betindegi tunguş meşit Ka'batullah salınğan. Ka'ba salınğan. Bul jerdin kindigi. Allah Ta'ala Mekke'ni jerdin kindigi retinde bükül adamzattın kobulası retinde tandagan. Sol Ka'banı salgan kisi kim edi? İbrahim aleyhisselam idi. İbrahim aleyhisselam bu Ka'banı turguzgan. Bu kalanın adını Allah Ta'ala ne dedi Kur'an-ı Kerim'de? İnne evvela beytin gudi'a linnas lellezî bi bakkete mübareke hudel linnas dedi. Hudel lil alemin dedi. Jer betindeki tunguş kurulgan meşit dedi. Jer betindeki tunguş kurulgan meşit bu birikeli Bakka kalasında dedi. Bakka dedi. Mekke de bakkan yok. Bakka. Demek bu kalanın neşe atı var eken? İki atı var eken. Birincisi Bakka, ikincisi Mekke. Bakka, Mekke. Şimdi karanızlar. İbrahim aleyhisselam sol Ka'banı saldı. Ka'ba degen söz, tört bürüştü büyük gımarat degen manan bildir Kazakçada. Sol tört bürüştü büyük gımarat mineki. Sonu saldı, balası İsmail ekeği. Sol mine Ka'banı salgandan keyin bükül adamzatı karşılıkta şakırdı. Allah Ta'ala aytti, ey İbrahim, sen adamzattın barlığın şakır dedi. Karşılıkka. E Allah mına jerde men oğlumdan başka hiç kim istemeydi o dedi. Oğlu İsmail var kasında, başka hiç kim yok mına dalada. Hiç nersi yok tavlardan başka. Sonra Allah Ta'ala ne dedi? İbrahim sen şakır dedi, boldu. Kalgan is bizdiki dedi. Gördünüz mü? İbrahim Aleyhisselam şakırdı, kıyametke deyinge keledin adam atanın ırpaktarının barlığına bu haber jetti. Barlığı labbaik deyip kabul etti. Gördünüz mü? Adamdardın jüreği Неге бұл қалаға қарай тартады? Өйткен Ибрахим алейхиссалам несі бар екен? Шақыру хаты бар екен бізге. Соған ләббай деп келіп тұр екенбіз. Ибрахим алейхиссалам айтты, Алла Тағала жеткізді бізге. Сондықтан бұл қалаға келіп тұр екенбіз. Енді Бекке, Бәкке мен Мәккенің айырмашылығын сіздерге айтып өтейін. Бірінші қасиеттілігі жағынан айтып жатқаным бұл Меккенің. Кағба бар бұл жерде. Кағба бар. Мекке. Қашан адамдар бұл қалаға Tazalanu üçün, Allah'a kulçuluk kılu üçün, tek kana jalgız Allah'ın rizalığı üçün kana keletin bolsa, onda ol neyalı, bul kala Mekke'ye aynalat deyik, Mekke'ye. Uytkeni Mekke degen söz tazalau, soru degen, adamın sorup künasını tazalap, eline aman esen, anadan tulganda pek kılıp kaydara degen. Al Bakka degen ne ol? Bakka degen moynun üzüp alu degen. Kanday da bir pende, bul kalaga jaman niyetpen keletin bolsa, Allah onun moynun jılıp ala degen. Barlığımız biletin tarihtağı ulu pil oqiqası var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya keluden 40 gün burun tarihtağı ulu pil degen oqiqa var. Pil iyeleri degen. Abraha degen Yemen'nin patşası Vizantiya Hristiyan imperiyasından jağı başçı olup saylangan. Sol Abraha 80 bin askermen Mekke'ye keled. Ka'banı qiratu kerek bolatır da. Ka'banı qiratu. Nege? Ötken ana jaqtan özür ibadatkana salıp qoygan go. Qulays degen. Yemen'in sana degen astanası var. Sol jerden Kulays degen şirkeu sabat. O şirkeuge hiç kim barmaydı. Bir arab jigit barat da daret sindirip jarga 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 ketet ana. Sonra bunu kim istet? Banu Kinana arablar istet deyt. Jinandar bukra askerde.
жолдагы гилдин бәрин жайпап келет Абрахам. Берилген, берилет, берилмеген мәҗбүрәп бер бүкүл әскерне қоса берет, қоса берет, сүйт Тайфқа келет. Тайфқа келген кезде Тайфтың нахну абидуна лак дик. Біз саған ойбай қолымыз е Абраха деп Тайфты халқы түгелмен қосылады. Сол Тайфтың ішіне Абу Риал деген жігіт шығады. Бұл жігіт айтады, е Абраха, мен сенің әскерің қиналмайтын төте жолды білем дейді, Кағбаға алып барады. Сүйт жол көрсетіп келе жатқан кезде жа Абу Риал жолда өліп қалады. Құдайдың үйін қиратуға жол көрсеткен кісі деп арабтар қазір күнге дейін Тайфқа баратын кезде тоқтайды да тас лақтырып лағынет айтып кетеді ана қабіріне. Көрдіңіз ба? Сонымен Меккеге келе жатқан кезде Абу Риал өліп, өйткені бұны жұмсап тұрған Тайфтың патшасы екен. Барып жол көрсетіп жібер, Кағбадан бізде құтылайық. Өйткені адамдар Кағбадан құтылатын болса, Тайфтағы Латқа келіп не істейді? Құлшылық қылады дейді. Араб жазирасында үлкен үш пұт болған. Біріншісі Лат, екіншісі Манат, үшіншісі Үзза деген. Сол Лат Тайфта болған екен. Көрдіңіздер ма? Соны құртсақ, Кағбаны Латқа келіп құлшылық қылады дегенде адамдардың бәрі Тайфқа. Экономика ғой, ақша ғой. Осылайша Кағбаға қарай келе жатқан кезде Абраханың әскері 11 пілімен бірге Кағбаның жанында мына жерде Танхайм деген жер бар, Мина жазығында. Кеше апардыңыздар ма Мина жазығы? Ана шатырлар бар ғой. Тура сол шатырлардың жеріне келіп жаңағы Абраха 80 мың әскермен тұрақтаған. 80 мың әскермен келіп тұрақтайды да сол жерде жаңағы Меккенің басшысы кім дейді бұл жақта? Меккенің басшысы Абдулмутталиб деген кісі. Айт, бүкіл халқымен қосып шығып кетсін, біздің халықта шаруамыз жоқ, мәселеміз біздің Кағбада дейді. Біздің мәселеміз келіп тұрған шаруамыз Кағбада. Сондықтан барлық халық шығып кетті, барлығы шығып кетеді қаладан. Сонда Абдулмутталиб пайғамбар салсамның әкесінің әкесі, атасы. Пайғамбардың әкесі Абдулла, Абдулланың әкесі Абдулмутталиб. Сол Абдулмутталибтің жаңағы Кағбаның нелеріне жабысып сәда не дейді жаңағы несі сыртындағы матасын ұстап тұрып, е Алла, бұл қалаңды өзің құтқармасаң біздің шаман шарқымыз жетпейді дейді мына үлкен 80 мың әскерге. Сондықтан қаланы өзіңе тапсырдық, біз кеттік дейді да шығып кетеді. Сыртқа шықса бұның 100 түйесі бар екен жайылып жүрген жаңағы Мина жақта. Соны Абраха алып алыпты дейді жаңағы 100 түйесін қосып. Енді бар адам бардың арты диірменін тартады дейді ғой қазақ. Бар адам білгенін істейді да ананың жаңағы 100 түйесін алып алады. Сөйтіп келсе 100 түйесі жоқ, ойбай ау қайда Абраха алып кетті, барайын мен Абрахаға. Абрахаға барады, Абраха ойлайды, ә Меккенің үлкені келе жатыр дегенге орнынан тұрып кәдімгі құрмет көрсетіп жатса 100 түйем бар еді деп айтады дейді. Е айналайын, сен Меккенің шаруасымен келіп тұр ма деп тұрсам 100 түйем не? Е мен 100 түйем бар, соны қайтарып берсең болды дейді. Мен Меккеде шаруам жоқ дейді, мен мына 100 түйенің иесімін дейді. Ана Мекке Кағбаның өзінің иесі бар қорғайтын дейді. Ана қараңыз, ана Кағбаның Меккенің өзінің иесі бар қорғайтын. Менікі 100 түйе ғана дейді. 100, я мына алдында жіберді ме, жынды ма бірдеңе ғой деп шығарып жібереді жаңағы кімді, Абдулмутталибті. Сөйтіп шығарып жібереді деп пілді, бүкіл пілді Кағбаға қарай мәжбүрлеп жүргізеді. Сол жерде Мина жазығында пілдер жүрмейді ғой. Кағбаға қарай жүргізеді, жүрмейді. Кейін қарай Йеменге қарай, оңтүстікке қарай жіберсе пілдер шабады дейді жаңағыдай. Негізі ат қой шабатын, бірақ піл шауып кеткен екен да ол кезде. Кағбаға қарай қайтадан жүрмейді екен. Ақыр сол жерде сондай болып жатқан кезде Қызыл теңіз жағалауынан аспанда қап қара бұлт сияқты бірдеңе ұшып келе жатыр екен да. Сөйтсе ол бұл Меккеде өмір сүретін ең кішкентай құстар екен, шымшық. Аузында бір, екі қолында екі күйдірілген тастар бар екен. Ұшып келеді, ананың шеті көрінбейді дейді. Ұшып келіп барлығы төбеден келіп тұмсықтағы және екі қолдағы нелерін тастарды, кішкентай тастар, мына ноқаттар ғой, мына жеп тұрған сіздердің. Міне мына ноқаттан үлкен емес ол тас, кішкентай болмаса. Сол ноқаттай тастарды әкеліп не істейді? Төбеден лақтырған кезде жаңағы Абраханың әскері мал жеп болған малдың жейді, сабандар жейді ғой мал. Жейді, езеді, дәрет сындырады, бұлығып атады ғой мал қора кезде. Тура мал қорадағыдай болып не істеген екен? Жайпап тастаған екен адамдардың барлығын жаңағы тастар. Көрдіңіздер ма? Сонда Абраханың тиген тастары 10 саусағын түсіріп тастаған дейді. Абраханың қолына тиген екен тастар. Және бір тас тиді дейді, көкірегін мына жерін ашты, ішінде жүрегінің соғысы көрініп тұр дейді. Жүрегі ақтарылып қалған Абраханның. Осылайша Абраха қашады, қашады, бірақ не? Сендер қашқан өлім сендерді қумайды дейді Алла Тағала. Сендердің алдарыңнан күтіп алады дейді. Йеменге жете алмай Абраха сол жерде жүрегі ақтарылып қор болып өледі. Дүниеде ол қор болып өлді. Ертең Алланың мәңгі азабы болуы мүмкін оған. Алланың үйін қиратамын деген. Міне сол кезде Мекке неге айналды дейді?
Бәккә кайнап китте дип көрдегезме? Ким Меккеге яман ниетпен келетин болса, Алла оның мойнын жуат дип. Көрдегезме? Менә Алла Таала Куранда Али Имран сүресендә әйтеп яткан осы: "Инна аввала байтин удиа лин-нас лаллази би Бәккә мубарака". Бәккә дигән осы кемне?